Ал құрылшылар мен үлескерлер арасындағы дау-дамайды заң арқылы шешу керек. Осы мақсатта мәжіліс депутаттары тұрғын үй құрылысына үлестік қатысу туралы заңнамаға біраз өзгеріс енгізгісі келеді. Жаңа құжат көбіне құрылысқа жауапты тараптың мүддесін қорғайды. Заңнама бүгін әділет министрлігінде өткен арнайы комиссия отырысында таныстырылды. Қызу талқылау барысында біраз ескерту мен ұсыныс айтылды. Әсіресе заңгер Марат Башимов үлескерлердің де құқығы назардан тыс қалмау керектігін алға тартты. Ал мәжіліс депутаттары барлық сын ескертпе негізге алынатынын айтып, жаңа заң саладағы біраз күрделі мәселенің шешілуіне ықпал болатынына сенім білдірді. Үлес қатысушылардың өзі құқық бұзылмайды. Енді бірінші этапта тыңдасаңыз былай көбінесе құрылысшыларға көмек беріп жатқан, бірақ енді бұл жерде баланс болу керек те негізі. Тек қана бір жақтама болғаннан кейін екі жағы жаңағы ақсаңдап жатса, онда ертеңгі күні сол дочек деп айтайық, енді үлес қатысушылар, олардың да құқығы бұзылады. Уақытылы салынбаса, ертеңгі күні ол қымбаттаса, жаңағы несі де құны қымбаттаса, ертең кім күйеді? Бірінші ол үлес қатысушы жаңағы несі құқығы бұзылады негізі. Сондықтан бұл жерде дұрыс түсіну керек, баланс бар, сол баланс сақтау үшін осындай өзгерістер енгізіліп жатыр.